Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, алдымен аңдатпа. Кәсіпкерлік мақсаттарға жер телімдерін табыстау бойынша аймағымызда ашық аукцион болды. Республикада алғаш рет ұйымдастырылған шарада 39 бос жер учаскесі саудаланды. Мемлекеттен көмек алып кәсіп ашты. Қарақым ауылында тұратын ісмер келіншектің тігін цехы дамып келеді. Кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына орай жекпе-жек сайысынан қалалық ашық біріншілік өтті. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Бірқатар әкім су тасқыны мен өртке қарсы шаралар қабылдамақ. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев осы бағытта атқарылған жұмыстарын баяндаған әкім қараларды сынға алды. Себебі жергілікті атқамінерлердің былтыр атқарған жұмыстарында ешмін жоқ, барлығы қалтқысы орындалған. Бірақ алдағы көктемге қарсы нақты мәселелер қарастырылмаған. Премьер-министрдің қытығына тигені де осы. Жөндегі жиналысқа дайындалған кезде нақты мәселелерді ғана баяндау керек. Жалпы былтырғы атқарылған жұмыстардың бәрін айтып өтпей, былтырғы болған жағдай бітті. Қазіргі уақытта қандай мәселе шешуіміз керек? Бәрін айтамыз, қазақтың сөзі бар, баяғы жартас сол жартас деп. Су тасқыны келеді, судың астында қалады. Қыс келеді, үйлер өртеніп жатады. Баяндамамыз керемет бәріміздің. Жаңа министрлер айтып өтті ғой, қандай кемшіліктер бар. Сол жөнінен жауап беру керек. Үкімет басшысының айтуынша өткен істі тізбелеудің орнына нақты қандай тексерістер жүргізіліп, қандай іс-шаралар қабылданатыны маңызды. Осы ретте Бақытжан Сағынтаев ішкі істер министрлігі мен әкімдерге өңірлердегі өрт қауіпсіздігі мен су тасқынынан қорғау жұмысына ерекше көңіл бөлуді қадап тапсырды. Тұрғын үйлердегі өрт қауіпсіздігі жылыту маусымы аяқталғанға дейін қатаң бақылануы тиіс. Әсіресе көп балалы және аз қамтылған отбасылар, мүгедектер мен қарттар тұратын үйлер жіті назарда болған абзал. Айтпақшы, Бақытжан Сағынтаев өрт қауіпсіздігіне салғырт қараған бірқатар жауапты тұлғаларға сөгіс жариялады. Атап айтар болсақ, ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Викторович Ильинге және төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккерге қатаң сөгіс жариялады. Ал төтенше жағдайлар комитет төрағасының орынбасары Барат Тұзақбаевты қызметінен босатты. Елбасы агроөнеркәсіп кешенінде еңбек өнімділігі мен қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерін 5 жыл ішінде 2,5 есеге арттыру керек деген болатын. Аймақта осы мақсатта жүйелі жұмыстар қолға алынуда. Айталық, суармалы жерлерді қайта қалпына келтіру мақсатында өңірімізде жалпы құны 164 миллиард теңге болатын 3 жоба жүзеге асырылмақ. Және бір байыпты бастама, Байқоңыр қаласында еркін экономикалық аймақ құрылады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы президентінің Байқоңыр кешеніндегі арнаулы өкілі облыс әкімінің орынбасары Серік Қожаниязов журналистерге арналған баспасөз мәслихатында айтты. Былтыр аймақтың ауыл шаруашылығы саласында айтулы жаңалықтар болды. 96,6 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, экспорт көлемі 27,2% артты. Соның ішінде Ресей мен Иранға 8191 бас қой, Өзбекстан мен Біріккен Араб Әмірлігіне 300-ден астам түйе мен 100 бас мүйізді ірі қара жіберілді. Сонымен қоса біздің жақсы дамып келатқан, өзінің бұрынғы ежелден келатқан бақша өнімдеріміз. Оған қазір болгарский перец дейміз, сондай бұрын экспортталмаған сондай өнімдер қосылып жатыр. Нарықта сұранысқа, жоғары сұранысқа ие сондай дақылдарды егуге өшіп жатырмыз. Бірақ күрішті біз азайтпаймыз. Облыс орталығында жыл соңына дейін ет комбинатының құрылысы аяқталып пайдалануға беріледі. Сонда алыс шағын шетелдерге жергілікті жерде өндірілген ет өнімдерін де экспорттайтын боламыз. Тағы бір жоба – суармалы жерлерді қайта қалпына келтіру және бос жатқан жерлерді игеру. Осы мақсатта жалпы құны 164,2 миллиард теңгені болатын 3 жоба жүзеге асырылмақ. Сонымен бірге агроөнеркәсіп кешенін дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 3 миллиард текше метр су жинайтын 6 су қоймасын салу жоспарланып отыр. Шиелі жақтарда суды көп кезде жинап алсақ, жаз айларда мына төменгі неде ағыста орналасқан Сырдария, Жалағаш, Қармақшы аудандарына суды тұрақты қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Ал қараөзек бойындағы жиналған су негізінен біріншіден енді мына жайылымдық жерлер, сонымен қоса мына Қазалы ауданы төменгі ағысына араласқан Қазалыға жақсы көмек болатынды. Тағы бір байыпты бастама. Байқоңыр қаласында еркін экономикалық аймақ құру қолға алынбақ. Сонда жұлдызды қалашықтағы тұрғын үйлер екешелендіріліп, әлеуметтік нысандар бой көтереді және кәсіпкерлік қарқын алып, жаңа жұмыс орындары ашылады. Байқоңыр қаласының ең күрделі мәселесі мына жұмыс орын экономикасын әртараптандыру,
Үстімізде жылдың наурыз айында Байқоңыр қаласында үкіметаралық комиссияның кезекті отырысы өтеді. Маңызды басқосуда бұл мәселелер жан-жақты қаралатын болады. Әкімжан Жолтаев, Олжан Қожамұратов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Облыс орталығында кәсіпкерлік мақсаттар үшін жер телімдерін табыстау бойынша ашық аукцион болды. Бұл бастама республикада алғаш рет қолға алынып отыр. Ашықтық пен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетуге негізделген жаңа жоба туралы келесі бейнематериалымызда. Серік Оспанов аукционға алғаш қатысушылардың бірі. Жеке кәсіпкер қала орталығынан жаңаша үлгідегі монша салуды жоспарлапты. Ағылшын тәсілімен өткен аукционда Сағынбаев көшесінен жер телімін иеленді. Енді жаңа кәсібін бастамақ ниетте. Сағынбаев көшесінен жер алғанмын, сол жақтағы халықтарға монша салуды көздеп отырмын. Өйткені жақын жерде ол жерде монша деген құрылыс жоқ. Барлығы өте таза, жақсы, ақиқат өтіп жатыр. Мынау кәсіпкерлер, Қызылорданың кәсіпкерлері атынан рахметімізді айтамыз. Қызылорда облысы ақылды басқару жобасы аясында пилоттық аймақ болып белгіленгенді. Сондықтан бұл жоба еліміз бойынша алғаш Сыр өңірінде қолға алынып отыр. Ашықтыққа негізделген аукционда облыс орталығынан 39 бос жер телімдері ұсынылды. Бастамаға көпшіліктің қызығушылығы зор. Бірінші мәрте ұйымдастырылғанына қарамастан 70-тен астам кәсіпкер қатысты. 39 жер телімін аукционға түсіріп жұмыс жасадық. Енді алдағы уақытта біздің жоспарымыз жылдың аяғына дейін 100-ге жеткізу, аукционды ашық түрде өткіздік. Алдағы уақытта бұл аукционды онлайн режимде өткізуге жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ашық аукционды өткізудің басты ерекшелігі әкімшілік кедергілер мен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендету. Айта кетейік, бұл бастама Нұр Отан партиясының ақпаратқа ашық қол жеткізуге бағытталған партиялық жобасы аясында мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қолға алынып отыр. Нұр Отан партиясының саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында елбасымыз партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы азаматтарға жер телімін табыстау кезінде ашықтық, әділдік болуын тапсырған. Осыған орай қазір Нұр Отан партиясында жаңашыл ақпараттандырылған онлайн сервис орталықтары әрбір жерлерде құрылуда. Соның үшін атап өту керек, біздің облыста істеліп жатқан жұмыстарға елбасымыз үлкен оңды бағасын берді. Алдағы уақытта аукцион орталық базасында онлайн режимде тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Яғни енді кәсіпкерлік мақсатта жер телімдерін сатып алғысы келген азаматтар үйден шықпай-ақ аукционға қатысуға мүмкіндік алып отыр. Оңайлатылған кәсіпкер онлайн порталын құрды. Ол порталда алдымен сол аукционға шығарылатын жерлердің тізімімен қатар аукцион арқылы алатын учаске қай жерде тұр, оның қасында не бар, инфрақұрылым бар ма, соны алдымен білу үшін ол кәсіпкер онлайн порталынан сол мәліметті ала алады. Яғни шығарылатын жер телімдерінің қай жерде орналасқан. Егер де қызығушылық танытып жатса, сол порталға тіркеледі. Тіркеліп өтінімін тастайды. Міндетті түрде электронды цифрлық қолтаңбасы қажет. Аталмыш жоба әкімшілік кедергілерді азайтумен қатар жер қатынастары саласындағы барлық қызметтерді цифрлық форматта ұсынуға мүмкіндік бермек. Елдес Әбділда, Иса Шәріп, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Биыл қалаға қарасты ауылдық округтердің кіреберіс жолдары, ауызсу жүйелері жаңғыртылады. Нақтылап ұсынылған қаржы осы және өзге де қажетті мақсаттарға жұмсалмақ. Бұл туралы қалалық мәслихаттың кезектен тыс 36-шы сессиясында айтылды. Сессияда қаралған бірінші мәселе 2019-2021 жылдарға арналған бюджет шешіміне өзгерістер енгізу. Жыл басында қала бюджеті 42 миллиард теңге болып бекітілді. Облыстық бюджеттен бөлінген нақтыланған қаржы есебінен қаланың қаржы тайғазаны бүгінде 52 миллиард теңгені құрап отыр. Сессияда депутаттар корпусы назарына 9 миллиард теңгеден астам қаржыны нақтылау ұсынылды. Қаражат маңызды деген салаларға бағытталмақ. Оның ішінде тиісті қаржыларды ауылдық округтердің
инфрақұрылымын жақсартуға, әлеуметтік салаларды дамытуға жұмсау көзделуде. Ауылдық округтердің жолдарын орташа жөндеуге 310 миллиондай қаралып жатыр. Инфрақұрылымға байланысты саяхат, Сырдария сол жағалауындағы саяхат мөлтек ауданында, Жезқазған трассасының бойындағы жаңағы нысандарға қаралып жатқан қаржы облыстық бюджеттен Қызылжарма ауылдық округінің 900 орындық мектептің жаңағы құрылысына жобалау сметалық құжаттамаларын. Сонымен қатарына Бірғазан мен Наурызда бізде водозаборлар салынды. Сол водозаборлардың салынған жаңағы жүйесіне қосымша электромен қамтамасыз етуге осының жобалау сметалық құжаттамаларын қарап жатырмыз. Нақтылауға ұсынылған қаражат қажетінше кезек күттірмейтін мәселелерге бағытталып отыр. Мұны депутаттар корпусы да бір ауыздан мақұлдап шешім жобасын қуаттап дауыс берді. Бюджетте қаралған қаржылардың барлығы осы негізінен әлеуметтік салаға бағытталып жатыр, және білім саласы, одан кейін сол коммуналдық салаға бағытталып жатыр. Енді бүгін біз осы қаражаттардың негізгі осы елбасының жолдауындағы тапсырмасына сәйкес әлеуметтік көмектерді ұлғаюына байланысты сол бағытта қаражаттарды биыл жоспарлап қойып жатырмыз. Сессия отырысында әлеуметтік көмекке қатысты мәселе де қаралды. Биыл кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 30 жыл. Осыған орай бір жолғы материалдық көмекке қосымша қаржы бөліну ұсынылды. Кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 30 жыл толуына орай облыстық бюджеттің 40 айлық есептік көрсеткіш 101 мың теңгеден бір жолғы материалдық көмекке қосымша 32 миллион 825 мың теңге қаржы бөлініп, Ауған соғысының ардагерлері мен мүгедектеріне 176 мың 750 теңге әлеуметтік көмек төленетін болады. Ұсыныс депутаттар тарапынан қолдау тапты. Сессия барысында қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев алда атқарылар ауқымды жұмыстарға тоқталды. Биыл шет аймаққа айрықша қолдау көрсетілмек. Шет аймаққа қатар үлкен көмектер бөлінді жатыр. Салалар мақсатына саяхат мөлтек ауданының жолдарын шешуге кешегі бюджеттің өзінде осы қазір бекітіліп 350 мыңдай қаражат бөлінді. Ол негізі жобаларға негізі 1,8 миллиард теңге тек саяхат емес. Шахар басшысы сондай ақ көппалалы отбасылар мен тұрмыс төмен жанұялардың жағдайларына қатысты мәселенің де назардан тыс қалмайтынын алға тартты. Комиссия құрылды, үкіметтен тосайып тастаған. Бізде де комиссия құрылып, қазір алты аумақты бөлініп жұмыс жасап жатыр. Осы жақын күндері бізге қорытындысын баяндайтын болады. Негізі 1100 отбасы бар екен осы. Көппалалы отбасы. Солардың бәрін үйлерін арқау жұмыс, одан бөлек тұрмыс төмен отбасылардың, соған байланысты өзіміз облыс әкімімен бірге нақты шаралар қабылдайтын боламыз. Жыл басы болғандықтан қаржының үнемді жұмсалып тиісінше бағытталғаны маңызды. Жергілікті билік те, депутаттар да бюджеттің мақсатты бағытталуына бейжай қарамайды. Өйткені халық аманаты үлкен жауапкершілікті талап етеді. Шолпан Исабекова, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Биылдан бастап мемлекеттік қызметшілерге іссапар есебін тапсыру айтарлықтай жеңілдетілді. Енді жұмыс барысымен өзге қалаларға аттанған атқарушы орган өкілдері жол жүру билетін өткізсе жеткілікті. Мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі осылайша елімізде жалған іссапар құжаттарын рәсімдейтін нарықты жоюды көздеп отыр. Соңғы 3 жылда құзырлы орган тарапынан жүргізілген тексеру барысында мемлекеттік қызметшілердің іссапар есебінен жиі заң бұзушылықтар анықталған. Көбіне уақытша мекендеген туралы растайтын қонақжай құжаттары жалған болып шығады. Көлеңкелі экономикамен күресті күшейту үшін агенттік іссапар есебіне түбегейлі өзгертулер енгізіп отыр. Айталық қаңтардан бастап фискалдық чектер, кассалық кіріс ордерлер, шот фактуралар, жалдау шарты, патенттер, куәліктер және өзге де қонақ үй қызметін растайтын құжаттарды тапсыру міндеті алынып тасталды. Қаулы енгізілді. Ол нені атап өтеді? Іссапар шығындарын құжат айналым азайту жөнінде. Атап айтқанда, қазіргі таңда іссапарға барып келген қызметкерлер жол жүру билеттеріне сәйкес растайтын құжаттарымен ғана төленетін болады. Оның ішінде жаңағы 2 тәулік суточный дейміз ғой, суточный төленеді. Енді біраз құжаттар алынып тастады. Бұл жаңашылдықтың игілігін алғаш көргендердің бірі облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының бөлім басшысы Қайрат Жансұлтанұлы. Жыл басталысымен Астанаға аттанып жоғары органға атқарылған жұмыстардың есебін тапсырып келген бет осы. Бухгалтерияға бар болғаны жол жүру билетін өткізіп, іссапар есебін оңай жапты.
бұрын құжат рәсімдеуде біраз әбігерге түсетінбіз дейді ол. Іссапар ережесіне енгізілген өзгерістер біраз жеңілдіктер алып келді қазір. Бұрында мысалға іссапар куәлігіне белгілер орнататын болмыз. Ол 2-3 министерство барсақ бір ұмыт кетуімізде мүмкін тұғын. Содан кейін мынау пәтерлер жалдау құжаттарын қазір талап етілмейді. Ол да үлкен жеңілдіктер болды бізге. Өте жақсы болды мынау жаңадан енгізілген өзгерістер. Іссапар есебіндегі жеңілдетілген жүйе әзірге тек мемлекеттік мекемелерге ғана енгізілді. Алдағы уақытта елімізде жалған құжат әзірлейтін нарықты түбегейлі жою үшін барлық салаға қолданылуы мүмкін. Әділбек Жаханов, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Биыл кеңес әскерінің Ауған шекарасынан шығарылғанына 30 жыл. Атаулы күнге орай Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті әскери кафедрасының ұйымдастыруымен танымдық жиын өтті. Кездесуге Ауған соғысының ардагерлері, оқу орнының қызметкерлері, облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы мен әскери кафедраның студенттері қатысты. Жиында қан майданының куәгерлері, қарулыстары жайында Жас Отан қорғаушыларға естеліктерін айтты. Солардың бірі Ауған жерінде ерлік ісімен тараланып қаза тапқан жауынгер Рыспай Байданов. Тағылымды шарада батырдың анасына құрмет көрсетілді. Айта кетейік, 10 жылға созылған сұрапыл соғысқа сыр өңірінен 800-ден астам сарбаз аттанса, оның 20-сы майдан даласында қаза тапқан. Мыңдаған халықтың жан жарасына айналған соғыстың зардабы қанша жылы өтсе де ұмытылмақ емес. Мынау уақыт өз бағасын беріп жатыр. Қазіргі күнде мынау Ауған соғысы ол ақиқаты бәрін қатты-қатты күнде айтылып жатыр. Соның ішінде кешегі естілмеген оқиғалар да шығып жатыр. Ең үлкен ерлігі сол түсінбеушілік соғыста өзінің сонда қиындығына қарамастан сол қатысқандардың 18-20 жасының ішінде бірде сатқын, бірде үнсіз жоғалған болмапты. Соның бәрі осы елдің тәрбиесі дейміз, ойлаймын. Даму кәсіпкерлікті дамыту қорының облыстық филиалы мен Нұр Отан партиясы қалалық филиалының мамандары ашық есік күнін өткізді. Шарада мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау, көмек туралы мазмұнды әңгіме айтылып, өз кәсібін бастағысы келетін азаматтарға кеңестер берілді. Тұрғындар мемлекеттік бағдарламалары бойынша қалай көмек алуға болатынын сұрады. Өз кезегінде мамандар бизнестің жол картасы 2020 нәтижелі жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті жаппай дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламаларын тиімділігіне де шағын несиеге қалай қол жеткізуге болады деген сауалдарға егжей-тегжейлі жауап берді. 6%-дан аспайтын жеңілдетілген несиені ұсынатын бұл бағдарламалар арқылы былтыр 128 жоба қаржыландырылған. Ашық есік күнінде екінші деңгейлі банк өкілдері де келушілерге кеңес беріп, керекті құжаттар реттілігімен таныстырды. Такие встречи проводятся на постоянной основе. Мұндай кездесулер жүйелі түрде өткізіліп тұрады. Дегендерге мемлекет тарапынан қандай жағдайлар жасалатынын хабардар ету. Сонымен қатар кәсіп ашуға қаражат жетпеген жағдайда кепілдендірілген несие ұсынамыз. Өткен жылы төменгі пайызбен бірнеше жобаны субсидиялап, 76 кепілдігі жеткіліксіз жобаны қаржыландырдық. Осы жылда еңбек бизнестің жол картасы даму оптимасында бағдарламалармен жұмыс жасай береміз. Шығарылымды жалғастырамыз. Арал ауданында өткен жылы жалпы құны 18,4 миллион теңгенің 23 жобасы қайтарымсыз грантқа ие болды. Солардың бірі Шалғайдағы Қарағым ауылының тұрғыны Алтын Жалғасбаеваның тігін цехы жобасы. Мемлекеттік бағдарлама арқылы қайтарымсыз қаржыға қол жеткізген іскер келіншек қазіргі күні кәсібін ашып, халыққа қызмет көрсетуде. Алтын Жалғасбаева он саусағынан өнер тамған ісмер. Тігіншілікпен жастайынан айналысады. Әуелі кесте тігіп тоқыма тоқуды меңгерді. Сосын тігін мәшинесіне отырып киім тікті. Ал былтыр бизнес кеңесші бағдарламасы бойынша арнайы курс оқып сертификат алды. Кәсіпкерлікке бет бұрған ісмер қайтарымыз грантпен екі тігін мәшинесін сатып алды. Тігіншілігімді мына кішкентай машинаммен бастадым. Қазіргі таңда кәсіпкерлікті ашып отырғасын 340 мың сом ақша алып, соған мынандай машиналарымды алдым. Қол жетімді енді машиналар, бұлар әртүрлі тігістерді тігеді. Әрде ірі киімдерді тігуге ыңғайлы. Бүгінде алтынның қолынан шыққан бұйымдарға сұраныс жоғары. Ауыл тұрғындары әсіресе қыз жасауы, қазақы оюмен көмкерілген көрпе жастық және ұлттық киімдерге ерекше қызығушылық танытуда. Бұрын жұмыссыз жүргенбіз, енді осы ауылдан осындай кішігірім шеберхана ашылып,
Соған қаз жұмысқа орналастым. Айту, қаз заказдар бар, жаман емес. Соған қуанып атымыз, айту, ауылдан кішігірім қасы ашылғанына. Бұрын айту, жаңа қол машина ғой, бірінен тігетін. Қазір мына машиналар жақсы, қазір бәрі. Кәсібес алда уақытта шеберханасын кеңейтіп, кәсібін ұлғайтуды көздеп отыр. Сонымен қатар, ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып, тапсырыс көлемін арттырмақ. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Поэзияның пірі, ақындық өнердің асқарын бағындырған тума талант Мұқағали Мақатаевтың туғанына биыл 88 жыл. Оқырманға қара өлеңнің құдіретін ұғындырған ақиық ақынның шығармашылығы жүрекке қуат, көңілге шуақ сыйлайды. Мұқағалидің өміршеңдігін жоймаған парасатты поэзиясы әр өлеңі бір әлем атты еске алу кешінде дәріптелді. Мұқағали Мақатаев қазақтың қара өлеңнің құдіретін терең ұғынып, сөз маржанын келістік естелей білген ақиық ақын. Өлеңмен жаны сырлас поэзия классика 45 жылдық ғұмырында 600-ден астам лирикалық өлең жазды. Поэзия жанрында ғана емес, проза, драма саласында да қалам тербеді. Ғасыр ақынының шығармашылығы ұлықталған шарада қаламгердің өлеңдерінен үзінді оқылып, театр әртістері ақын бейнесін сомдады. Қаздар қайтып барады тізбектеді. Іздеп кетті көктемді іздеп келіп, қарашада қалтырап қария тұр, тағыда бір сұп-сұрғылт күздеп көріп. Маған Мұқағали Мақатаевтың өзінің бейнесін сомдау бақыты бұйырды дейінше, әрине оңайға соққан жоқ, бірақ мен шын жүректен қуандым, өзімнің ойындағыдай өтті, халықта жақсы қабылдаған секілді. Мазмұнды шарада ақынның өлеңдеріне жазылған әндерде шырқалды. Мереке вокалды аспапты ансамбілі қаламгердің туған күніне орай бірнеше өлеңдерді жаңаша бағытта өңдеп көрермен назарына ұсынды. 12 әніне аранжа қосап, бүгін халыққа бүгін паш етіп отырмыз. Бар мүмкіндігі, енді қолымыздан келгенше барын айтып, халықтың көңілінен шығуға тырысып отырмыз. Таныс әндер, мен осы әндермен өлеңдермен өскен адамбыз ғой. Ешқандай қиындық болған жоқ, енді аранжа күлсін шамалы енді. Қазір заманауи қылып шамалы өзгерттік, енді тірі жанды болғаннан кейін шамалы қиындау, қобалжып ұстап жатырмыз. Болашақта тағы айтылмаған әндерін осыны енді өзіміз дәстүр қылғымыз келіп жатыр осы жылда осындай Мұқағалидің ақиық ақын Мұқағалидің әндерін орындауға. Мақатаев қала тұрғыны Айдарбек Қазыбековтың сүйікті ақындарының бірі. Зейнеткер жас кезінде Мұқағали жырларын жастығына жастанып оқыпты. Қазірдің өзінде қария оның жүзге жуық өлеңін жатқа біледі. Мұқағали өзі сияқты ақын іздеген. Бұлай деп айтады енді. Туады туады әлі нағыз ақын, нағыз ақын бал мен тамызатын. Жесірдің ажырама шырласы болып, жендеттің көзінен жас ағызатын. Жүр жолдары жай болып, атылғанда аспаннан оқылғанда. Сақауларға тіл бітіп, керең естіп, жанар пайда болады. Соқырларға деп айтып кетеді. Мінекей өлеңінің құдіретін, өлеңінің құдіреті арқылы сол адамның кемсіктерін де жөндеуге болады дегенге дейін келтіріп жатыр. Мұқағали Мақатаев енді барлық халықтың жүрегінде жүрген ақын ғой. Мен қазақпын, мен қазақ тілін білемін. Қазақ тілі жүрегімде деген азаматтардың бәрінің сол жүрегінде. Мұқағали өлеңдерінде өлмес рух, сарқылмас сезім, шалқар шабыт бар. Қазақ поэзиясының алыбы жарыққа келген әрбір туынды оқырманның жүрегінен жол тапқан. Және көптен лайықты бағасын алды. Ақындық өнерді бағалар халық барда, Мұқағали шығармашылығы өз өміршеңдігін жоғалтпаса анық. Аида Мұхтар, Айхан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Сиқырлы айна халықтық балалар қуыршақ театрының әртістері балғындар назарына жаңа туындыларын ұсынды. Тышқандар тартысы деп аталатын ертегі қойылымы сценарист Күләш Жанахметованың шығармашылығымен өңделіп дайындалған. Балалар әлемі ерекше таңғажайып дүниелерді қажет етеді. Бұл қойылым кішкентайларды сонысымен бірден баурап алады. Жануарлардың өзара тіл қатуы, аңдардың бір-бірімен достығы бәрі-бәрі қызық. Сахналық картинада бай мен жарлы тышқандар отбасы суреттеледі. Тартысты қойылым соңы олардың берік достығына ұласады. Тіпті мектеп оқушылары туындыдан үлкен әсер алды. Достықтың қадірін ұғынды. Бүгінгі біздің көрермендеріміз кішкентай балалар, оның ішінде 1-ші класс пен 4-ші класс аралығындағы балалар. Я өзі ертегіні сүйіп, ертегіге сеніп, енді балалар ертегіге сенеді ғой. Бүгінгі тышқандар тартысында мен жарлы тышқанның рөлінде ойнаймын. Қоңқабай болып, есімім Қоңқабай болады. Менің қасымда Әпей Төк деген келіншегім болады. Біздің баламыз болады. Ал бай тышқандардың үйінде қыз болады. Екі ортада тартыс болады сондай. Ой, қыз қалды. Айтпақшы, балалар, сендер ақылшы жасамау білесіңдер ба?
«Сиқырлы айна» атты балалар драма үйірмесі ретінде жұмысын бастаған орталық 20 жылда халықтық атаққа ие болып, бүгінде елімізге қуыршақ театр ретінде танымал. Өз репертуарында жасырпаққа эстетикалық тәрбие беретін шығармалармен қамтылған. Өнер ұжымының осы уақытқа дейін бағындырған белестері көп. Жыл сайын шығармашылығын жаңартып отыратын қуыршақ театры биылғы жылды осы тышқандар тартысы қойылымымен бастады. Қазіргі интернет желісі туралы қазақ тіліне басым назар аударуымыз керектігі, кітап оқуымыз керектігі, кітапханаға баруымыз керектігі барлығы соның балаларға. Осы бала жасындағы 1-ші класс пен 4-ші класс аралығындағы оқушылардың бәрі қамтып қазір көрермен болып келіп отыр. Сондықтан да ұжымға шығармашылық сәттілік. Ертегілер еліне саяхат жасаған балдырғандар мәз мейрам. Қуаныштарында шек жоқ. Тіпті қойылымнан шабыттанған олар қосыла ән де шырқап отырды. Осы спектакльден мен өте көп нәрсе үйрендім. Мысалы, сабақты жақсы оқу керек, және де достарыңды сыйлау керек, әркімге көмектесіп, жақсы бала болу керек. Басында шыққандар бір-бірімен дауласып қалды. Бірақ дәл соңында олар бір-бірімен достасып, бір-бірімен көршілес болды. Мысық бірінші жаман іс істеді, ал шыққандар оны құтқарып, оны жақсы іс істеуге үйретті. Маған солы ұнады. Түрлі анимацияларға жан бітірген қойылымда шығармашылық ұжымның бірлігі, кәсіби шеберлігі байқалып тұр. Бастысы кішкентайлар сахналық көрсетілімнен рухани азық алып, достық атты қасиетті ұғымның мән-маңызына терең бойлады. Гүлфайрус Бұрмағанбетова, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Облыс орталығында жастар және ересектер арасында жекпе-жек сайысынан қалалық ашық біріншілік өтті. Аталмыш турнир кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Арада ширек ғасырдан аса уақыт өтсе де соғыс сардабы. Сол уақыттағы қиын кезеңдер интернационалист жауынгерлердің әлесінде. Майдангерлер өзге елде қаза тапқан қатарластарын еске алып, олардың ерліктерін кейінгі ұрпаққа үлгі мақсатында жыл сайын еске алу жарысын ұйымдастырып келеді. Бұл турнир ерлікпен қаза тапқан азаматтарымызды еске алуға, сонымен бірге өзге елде батырлықпен шайқасқа түскен бауырларымыздың ерлігін көпке насихаттау, үлгі ету мақсатында ұйымдастырылып отыр. Сондай-ақ бұл турнир жастарымыздың отан сүйгіштік, ұлтына деген сүйіспеншілік сынды қасиеттерін дамытуға, оларды спортқа баулуға бағытталған. Айтулысында жастар 9 салмақ дәрежесінде сынға түссе, ересектер 10 салмақ бойынша өзара мықтыны анықтады. 65 келіде бақстаған қатысушының бірі Ертуған Қолғанады. Мемлекеттік күзет басқармасының қызметкері бұған дейін бірнеше облыстық турнирлердің жеңімпазы атанған. Бұл жарыста да Қоян-Қолтық төбелесінің озық үлгісін көрсетіп, қарсыластарынан басым болды. Қарсыластардың жақсы дайындалып келген, өсіп жатыр жылдан жылға, қиындап жатыр жарыс. Жарысты ұйымдастырып жатқан басшыларға осы жарысқа атсалысып жатқан қызметкерлерге алғысымызды білдіреміз. Үлкен ардагерлерімізді сыйлап, осылай жастарымыз өсе берсін, көркейе берсін, еліміз дамып берсін. Сол қазақтың жігіттері мықты болсын. Сол жастар жылында да жастарға қуат беру үшін өткізіліп жатқан турнир ел тыныш болсын. Мына өтіп жатқан турнир жемісті болсын, жастарға жеңіс тілейміз. Облыс және республикамыздағы жаңа ТМД елдерінде өтіп жатқан іс шаралардың бірі. Және де бұл жарыстар, іс-шаралар аяқсыз қалмайды, жалғасын таба береді деп ойлаймыз. Ал 80 келіде күш сынасқан Нұрбол Сықақовтың шеберлігіне көрермендер де, қазылар да тәнті болды. Ұрғанын сұлатып түсіретін Нұрбол біріншіліктің үздік спортшысы атанды. Бұған дейін әмбебап жекпе-жектен әлем чемпионы атанған Сырдың Бахадыры осы турнирдегі үш кездесуінде айқын басымдықпен жеңді. Турнир жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Жақсы қарсыластар болды. Жекпе-жекке келгеніме 4 жыл уақыт болды. Осы жекпе-жектен бастаған өзім негізі. Алдағы жоспар Қазақстан чемпионатына қатысып, Берлинде болатын әлем біріншілігіне қатысу.
Жарыста жалпы командалық есеп бойынша облыстық мемлекеттік күзет қызметі басқармасы бірінші орынды жеңіп алса, 20-19 әскери бөлімнің қызметкерлері екінші орыннан көрінді. Ал қола жүлдені облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері еншіледі. Сайыс нәтижесі бойынша жүлдегер атанған спортшылар наурыз айында Өскемен қаласында өтетін ел кубогында бақ сынайтын болады. Әділжан Бердібек, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі шығарылым реті осындай, ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүздесуімізше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы, үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 10, түнде 13 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 8, түнде 12 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 6, түнде 11 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 6, түнде 11 градус суықты көрсетеді. Жалағашта күндіз 4, түнде 10 градус суық болады. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 2, түнде 9 градус нөлден төмен. Шиелде күндіз 2 градус жылы болады, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 3 градус жылы, түнде 4 градус нөлден төмен. Қызылордада күндіз 2 градус, түнде 9 градус суық болады. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. АКШ доллары 375 теңге 53 тиын. Евро 424 теңге 35 тиын. Ресей рублі 5 теңге 71 тиын. Қытай юань 55 теңге 30 тиын.